Ешкінің сүті 99 ауруға емдейді. Көбінесе егіз балдары бар адамдар сауып береді екен. Ешкі сүтінің балаларға пайдасы мен зияны қандай? Баланың күнделікті тамақ рационына ешкі сүтін енгізгіңіз келеді ме? Көп адамдар ешкі сүтінің денсаулыққа пайдасы орасан зор екенін ежелден білген. Мәселен, ол туралы алғашқы жазбалар ежелгі грек аңыздарында кездескен. Шын мәнісінде ешкі сүті дәрумендерге бай, тіпті ана сүтінде алмастыра алатын теңдессіз сусын болып табылады. Десе де оның пайдалы қасиеттері көп болса да, кей жағдайда ол нәресте денсаулығына зиянын де тигізуі мүмкін. Осы орайда бүгінгі видеода ешкі сүтін қай уақытта ішкен жөн және қандай жағдайда одан бас тартқан абзал деген сұраққа жауап беретін боламыз. Осыдан бірнеше 10 жылдықтар бұрын сәбилерді жасанды ұнтақ сүтімен емес, ешкі сүтімен өсірген. Себебі ешкі сүтін адамдар сиыр сүтіне қарағанда нәресте үшін жеңіл қорытылатын әрі пайдасы ұшан теңіз сусын деп қарастырған. Ешкі сүті гипоаллергенді әрі ана сүтіне құрамы жағынан ұқсас келеді. Сол себепті шақалақтармен қатар ересектер үшін де ешкі сүті төмендегі қасиеттермен пайдалы деп есептелген. Олар иммундық жүйені нығайтады, асқазан ішек жолдарының жұмысын қалыпқа келтіреді. Тірек қозғалысы жүйесі жұмысын жақсартып, рахиттің алдын алады. Жүрек жұмысын жақсартады. Ешкі сүтінің емдік қасиеті оның құрамымен тікелей байланыстырылады. Мәселен, ешкі сүті отадан кейін немесе күрделі ауруларға шалдыққан науқастарға аурудан кейін денсаулығын қалыпқа келтіруге көмектеседі. Ал оның құрамында йодтың көп болуы балалардың әлі қалыптасып үлгермеген қалқанша безін қорғап, ми жұмысын жақсартады. Егер балалар диабетпен ауырса немесе тағамнан уланып қалса, онда олардың диеталық тағамдарының қатарына дәрігерлер міндетті түрде ешкі сүтін қосады. Сондай-ақ ешкі сүті асқазан қышқылы шамадан тыс көп болған жағдайда ас қорыту жүйесі ағзаларының жұмысын жақсарту үшін де пайдаланылады. Көптеген жас ана ешкі сүтін термикалық тазартудан өткізген кезде ол өзінің пайдалы элементтерінен айырылып қалады деп ойлап жатады. Десе де, әрдайым инфекцияның ошағы болуы мүмкін екенін білеміз. Ешкі сүтінің балалар денсаулығына зияны бар ма? Ешкі сүті пайдалы болғанымен оны шамадан тыс қолдану денсаулыққа зиян келтіруі мүмкін. Оның пайдалы элементтері мен гипоаллергендік құрамына қарамастан кейбір жағдайда ешкі сүтін ішуге тыйым салынады. Мысалы, дисбактериоз немесе ішектің дұрыс жұмыс істемеуі, эндокринді жүйенің бұзылуы немесе нәрестеде артық салмақ болса, ұйқы безінің дұрыс жұмыс істемеуі, бала денсаулығына байланысты ешкі сүтін ішуге болмайтын жағдайлар. 9 айға толмаған нәрестелер. Көптеген жас ананың кейде сүті қайтып кетеді. Мұндай жағдайда ана сүті болмағанымен, сәбиді сүтпен қоректендірудің маңызы зор. Сол себепті осындай жағдайларда көбінесе ешкі сүтін пайдаланып жатады. Ол үшін ешкі сүтін 1:1 консистенциясында сумен араластырып берген дұрыс. Мұндайда келесі кеңестерге құлақ түріңіз. Ешкі сүті кобальтқа бай болғанымен, онда фолий түзілімдері болмайды. Ал оның жеткілікті деңгейде болмауы бала ағзасында анемияның пайда болуына әкеп соқтыруы мүмкін. Сүтте фосфор көп көлемде болғандықтан сәбидің бүйрегіне салмақ түсуі мүмкін. Ешкі сүтіндегі калорий мөлшері 66,7 килокалория, 100 грамм болғанымен ол ағзаға тез сіңеді. Липаза ферментінің болмауы салдарынан сүт майы ыдырамаған күйі қалады. Ешкі сүтінің майлылығы 4,6-5,4%-ды құрайды. Кей жағдайда балалар ешкі сүтін өзіне тән иісі мен дәмі үшін ішпей жатады. Бұл ретте ешкі сүті неғұрлым таза болса, оның сүті де дәмдірек болады. Мұндайға жол бермес үшін ешкінің немен қоректенетінін, оның қожайындары қарапайым, санитарлық, гигиеналық талаптарды сақтайтынына көз жеткізу керек. Егер сүтте қылшық немесе лайды көрсеңіз, мұндай сүттен бас тартқаныңыз абзал.